Орда жоғары колледжінде инклюзивті білім беру, тиімді оқыту, тәжірибе, мәселелер, шешімі тақырыбында республикалық ғылыми әдістемелік конференциясы қорытындыланып, баяндама жасаған оқытушылар марапатталды. Конференцияның мақсаты педагогикалық кәсіби қарым-қатынас алаңын құру, инклюзивтік білім беру технологияларын қолдану барысы бойынша тәжірибе алмасу, теориялық және практикалық сабақтардың рөлін күшейту. Шараға қатысуға Батыс Қазақстан, Жамбыл, Алматы және Қызылорда өңірлерінен 70-ке жуық оқытушы өтініш білдіріп, оның 52-сі баяндама жасаған болатын. Сондай-ақ ерекше білім беруді қажет ететін жандар үшін арнайы білім беру бағдарламалары мен жеке оқу жоспарын жүзеге асыру секциялары ұйымдастырылды. Конференцияның қорытынды кешінде педагогтардың бір қатары марапат төрінен көрінді. Асанова Дина Қазыбаевна. Инклюзивті білім беру жағдайында ерекше білім беруді қажет ететін балалардың өзін сол ортаға бейімдеу және де осы жағдайда әлеуметтік педагогтың және де психологтың рөлі қандай болу керек деген сияқты мәселелер қарастырылды. Инклюзивті білім беру негізі тек біздің колледжіміздің немесе біздің облысымыздың еліміздің мәселесі емес. Қазіргі таңда бұл бүкіл әлемдік қолға алынатын, жолға қойылатын тың тақырып, өзекті тақырып деуге болады. Инклюзивтік мемлекеттік саясатты қолға алынды. Бірнеше заңдар өзгерістерге ұшырады, толықтыруларға толықтырылып жатыр және сонымен қатар ратификацияланып жатыр. Осы жағдайда қаншама жаңағыдай іс-шаралар жүргізіліп жатыр, керемет жаңағыдай бастамалар болып жатыр.